жүргізушілердің жетіспеушілігі маршруттар бойынша қозғалыс аралығы қоғамдық көліктердегі қақтығыс қарағандыда да қоғамдық көліктердің қызмет көрсету сапасы туралы баспасөз мәслихаты өтті автобус жүргізушісі өте танымал жұмыстың бірі кәсіптің беделді болуы жалақы мен субсидияның көтерілуімен жол ақысын төлеу құнын жоғарылату арқылы артады бүгінгі таңда жеті тасымалдау қызметінде 150-ден астам жұмыс орнына қажеттілік бар бұл автобустардың толық шығуын қамтамасыз етіп жүргізушілерді қолайлы болатын екі ауысымдық жұмыс режиміне көшіретін еді предложение по именно D. біз қазір заңның өзгеруін күтіп отырмыз жүргізуші көәлігінің д санаты бойынша ұсыныс берілді жүргізушілерге қойлатын талаптарды тұрақты негізде сәл жеңілдету керек одан кейін әр тоқса немесе жарты жыл сайын жүргізушілердің жалақысын 10-20 пайызға дейін көтеруді қарастыру керек Жүргізушілердің жұмыс күні орта есеппен алғанда 10-12 сағатты құрайды. Олар 4-те 3 немесе 5-те 2 графигі бойынша жұмыс істейді. Ал 2 ауысымдық режимде жүргізушілер түскі асқа дейін немесе одан кейін 6 сағатқана жұмыс істейтін Әрине, жалақыда мұндай жұмысқа сай төленеді. Бұл мәселе қазіргі таңда қарастырылып жатыр, бірақ әзір күшіне ене қоймас. На день мы идём қазіргі таңда біз жүргізушілердің берілген уақыттан артық жұмыс жасамауын басты назарға алып отырмыз айлық көрсеткішті орындауымыз керек одан кейін екі ауысымды жұмыс күніне көшуіміз керек себебі қала тұрғындары түнгі 11-12-ге дейін автобустардың жүруін сұрайды қазіргі таңда бізде кезекшілік кесесі бар соған байланысты бір бөлігі жабылып жатыр қала тұрғындары автобустардың жүру аралығына жиі наразы атап айтқанда қаланың оңтүстік шығыс бөлігінен орталыққа баратындар 65-ші маршруттың уақытынан кеш жүретініне шағым білдірді оның кестесі белгіленген 15 минуттық минуттық аралықпен ерекшеленеді ұшылар көлігі секторының меңгерушісі барлық мәселе жол инфрақұрылымы мен кептеліске байланысты екенін түсіндірді через алпыс бесінші автобус оңтүстік шығыс автостанциясынан бастап трелиснин жаңа ауданы арқылы гоголь көшесі арқылы өтеді ал таңертеңгілік көлік пен жолаушылар қозғалысы өздеріңіз де білесіздер гоголь көшесіндегі қиылыс тіптен көлікке толып қалады бұл қозғалысқа қиындық тудырады сол үшін де ғарышкерлер даңғылы бойынша алда күрделі жұмыстар күтіп отыр ғарышкерлер даңғылын қайта құруды жоспарда бар болашақта бұл мәселе өз шешімін табады деген үміттемін қарағанды автобустары 2023 жылы 60 миллионнан астам жолаушыны тасымалдады нөмір үшінші автопаркте өткен жылдар айына алпысқа жуық шағымдар түсетін ал осы жылы жалпы саны 130 шағым тіркелгені атап өтілді диас селемес зұлқарнай есмахаев николай шевелев бесінші арна